Сіз қосымша дарыма табуды қалеуші жастар қатарындасыз ба? Жарға жер алып 30 миллион сум сап пайдалуға қалай қарайсыз? Бұл қалай деп ойлап атырсыз ба? Қазір түсіндіріп беремін. Бұнда сізден азғана харекет қам қазір біз айтпақшы болғанларды дыққатпенен тыңлау талап етіледі. Осы жылдың 28 июль күні министрлер кабинетінің 320 санлы қарары қабыл етілді. Оған бола жасылар дәптер қам сырт елден қайтып келген минет мигрантлары дізіміне кіртілген жастар дихан қожалығын жүріту үшін жер участкаларын ашық электрон таңлау арқылы ижараға алуы мүмкін. Бұнда жасылар жетекшісі жасылар дәптері қам сырт елден қайтып келген минет мигрантлары дізіміне кіртілген жасыларға тиісті мағлұматларды е-аукцион электрон сауда платформасында қалыптастырады қам электрон санлы таңбаменен тастиқлайды. Апай етіп айтқанда жоғарыдағы дізімде болған жасылар ижараға жер алып диқаншылық қылуда жаңа имканиятларға ие болады. Келім жақсы бұннан алынады ғой, пайда хақында көріп шығайық. Мәселен, сіз 2 гектар жер алдыңыз. Күз айында бидай егіп, келесі жыл июнь айында сіз қар гектардан орташа 5 тоннаға шекем өнім алуыңыз мүмкін. Бұл дегені 10 тонна бидай. Мағлұматларға бола 1 тонна бидайды 3 миллион сум деп алатығын болсақ, сізге лома 30 миллион сум мұғдарында дарамат кіреді. Бұл елі хаммесі емес. Бидайдан босаған жеріңізге мәші ексеңіз, қысқа уақыт ішінде, яғни сол жылдың сентябр-октябр айларына шекем екінші мәрте өнім алуыңыз мүмкін. Ал бұның пайдасы төмендекше болады. Бір гектардан орташа бір тоннаға шекем өнім алсаңыз, сіз жәмі 2 тонна мәші жетістіріп шығарасыз. Ал базар бағасыменен есептейтін болсақ, 1 тонна мәші 7 миллион сум. Демек, сіз ұлыма өнімнен 14 миллион сум дарамат аласыз. Демек, сізде жәмі 44 миллион сум дарымат бар. Оның қаражетлерді айратығын болсақ, сіз 30 миллион сум сап пайдаға ие боласыз. Ауызбенен айту аңсат деп ойлап тұрған шығарсыз, бірақ соны ұмытпаң. Сіз ұсылай ойлап атырған бір уақытта айрымлар әлі қашан бұл жұмысты басылып жіберген болады. Үмканиятлар жетерлі, оннан пайдаланып атырғанлар қатарында болың.